Assalamu alaikum ardaqtı ağayın, qadırmendi körermen qavım. Bul men Ermuhammed Mevlen. Men Alodop YouTube arnasında tağı da sizlermen kezeskim kelip otur. Öytkene Kazakstan Kubogının jeñimpazı belgili boldı. Ol Kostanaydın Tobıl komandası. Match jalpı öte bir qiyin jağdaylarmen basталды. Translyatsiya meselesinde aytatın bolsam, men ol matchtı jürgüzdüm. Kişkene bir teknikalıq aqaular boldı, internet istemedi. PFLK TV deyimiz, Kasıpoy Futbol Ligası'nın ішіндегі sol түсіргенінен кінарат шықты. Олар негізі дұрыс түсіріп жатқан, олардың да қатты бір кінәсі жоқ, тек интернет нашар болып тұр Астанада. Соған байланысты мен әзілдеп те қалжыңдап айттым. Астанада интернет Токиодан жылдам, бірақ Шымкенттен мықты емес болып тұр. Өте қиын жағдай деп мен айттым. Бұл енді ирония, сарказм, сондай бір жеңіл желпі қалжың болды, өйткені астарында сондай бір ауыр зілі жатқан әзіл деп қабылдамаңыздар, бұл қарапайым әңгіме. Мы 35 городов обогнали. Мы сейчас с Токио, мы даже обогнали Токио. Ендігі мәселе матчтың өзіне тоқталайық, матчқа дейін баспасөз мәслихатына тоқталайық. Ол жерде Александр Сиднев, Ордабасы командасы өзінің мақсатын орындады, Қазақстанның чемпионы атанды. Енді біз кубокты жеңсек, бұл кішігірім бонус болатын еді деп айтыпты. Яғни сонда жеңсек жеңерміз, жеңбесек енді іштен кетпес деген әңгіме ғой былайша айтқанда. Рас қой, бар болса бар, жоқ болса жоқ. Дұрыс айтып отыр. Сондай ойы бар бапкер ол міндетті түрде жеңілетіндігі түсінікті. Жалғыз мына алаңға шыққан кезде ойнаған футболшыларды көрдіңіздер, Макаренко, Беседин, тағы кім бар ойнаған? Қатты бір жұлқынып белсенді ойнаған футболшылар сол бір 2-3 адам. Қалғаны мүлде ойнап жүрген жоқ. Ну, ойнағысы келеді, сондай бір керемет мотивация жоқ, команда жылжымай тұр да алға қарай. Бәлкім тағы да бір-екі ойыншыны біз байқамай қалған шығармыз керемет ойнаған, бірақ олар жалпы фонда көріне қойған жоқ. Бұл бір. Екінші мәселе, тобыл өте қатты мотивациясы ұрып тұрды, мен оны бір ай бұрын айттым. Чемпионатта 8-ші орын алған, Атырау Қайсармен бірдей келген команда. Еурокубокты керемет ойнаған, келесі жылы тағы да Еурокубокке қатысатын жалғыз мүмкіндік кубокты жеңу. Одан кейін жаңа 65 миллион теңге ақша. Қазір Тобыл футбол клубы 65 миллион теңге ақша ұтты. Бұл клубтың бюджетіне қандай үлкен қомақты көрсеткіш. Және одан кейін ол ақша, енді өздеріңіз біліп отырсыз, не үшін керек. Бұл команда қазір жартылай 50% жеке кәсіпкерлердің қолында. Сондықтан бұл ақша деген өте маңызға ие. Ол ақшаны таза футбол үшін жаратады деген сөз. Екіншіден Англиядан бапкер алып келеміз, легионерлер алдыртамыз, тобыл келесі жылғы жойқын жоспарлар құрып отыр. Сондықтан бұл матч, бұл кубок қатты керек еді және соған жетті де. Матч солай болды. Бір ғана гол. Милич Чурчич бас бапкері тобылдың сондай бір мықты тактик бапкер секілді емес еді, бірақ соңғы кездері оның кейбір әрекеттері, мына ойынды қоя білуі кішкене бір қазақстандық бапкерлерге қарағанда сәл жоғары ма деп ойлап отырмын. Мысалы, Ислам Чесноков шығарды, шықты, бірден гол салды. Сол жетіспей тұрған екен. Кәдімгі взрыв жасайтын, жұлқып өтетін, бірден соққы жасай алатын осындай футболшы жетіспей тұрған, сол келді де жасады. Мінекей осындай тактикалық ұстаным болды. Сөйтіп жеңіске жетті. Это деньги пошли. Парад вошел в город. Одан кейін Ордабасының тағы да бір әлсіз тұсы, бұл Бауыржан Исламханның ойнамағаны, бұл Асхат Тағыбергеннің ойнамағаны. Осындай жағдайларды біз ескеруіміз керек, олар өте мықты ғой. Сондықтан менің ойымша Александр Сиднев керісінше осы матчқа қақпаға Мұхамеджан Сейсенді тұрғызу керек еді. Бекхан Шайзада бір-екі жерде қателесті, оны мойындауымыз керек. Сейсен тұрғызу керек еді оны. Болмаса қосалқы құрамда Айбар Жақсылықов шығару керек еді, қазір бабында жүрген. Максим Фединді бірінші минуттан шығару керек еді. Екінші ойын таймда шыққаны оның өте нашар болды, мойындауымыз керек. Тағы кім бар? Еркебұлан Тұңғышбаевты негізгі құрамда шығару керек еді. Сондай жастарды Сұлтанбек Астанов қалай керемет ойнайтын еді. Мен болсам, егер Ордабасының бапкері осындай жағдаймен шығарып, міне жігіттер, чемпионат бойы мына жігіттер чемпион болды, енді сендердің кезектер. Шығыңдар да тобылды ұтыңдар. Тура сол Ордабасының негізгі құрамы қалай ойнайды, солай ойнаңдар. Ортасынан жаңағы Беседин мен Макаренконы, қорғаныстағы жігіттер бәрін қойып қоюға болатын еді. Кішкене осылай алмастыру керек еді, өзгерту керек еді, ротация жасау керек еді. Астанайдан қатысып, көрсе алмай қалса, бақын болай. Астанды қалаш. Сонда бір жаңаша леппен, жаңаша қырмен мотивация сорып тұрған жас балалар шығып, керемет ойнап кетер ме еді.
өткенде Астана командасы сөйтіп ойнады ғой. Тура сол сияқты жағдай жасайтын еді менің ойымша. Бұл енді болған іс болды, бояу сыңды демекші, өтті кетті. Ордабасыға кубок керек емес болып қалды. Сөйтіп көріп отырсыздар, тобыл жеңді. Енді олар келесі жылы Еурокубокты ойнайды. Ордабасы Чемпиондар Лигасында, Астана Конференция Лигасында және Ақтөбеде қосылды. Қайрат Еурокубоксыз қалып кетті осылайша. Енді чемпионат бітті, кубок аяқталды, жалпы футбол маусымы аяқталды Қазақстанда. Дегенмен Астана командасы өздеріңіз көріп отырсыздар, келесі апта Балканай деген команданы қабылдайды. Сол ойынды жеңсе 6 ұпаймен тіпті турнир кестеде 2-ші орынға көтерілетін тамаша мүмкіндігі бар. 2-ші орын алған команда плей-офф сатысына шығады. Білесіздер, плей-офф сатысына шықса Қазақстанның жалпы рейтингі Еурокубоктегі көтеріледі. Сөйтіп тобыл келесі жылы Еуропа лигасының 2-ші іріктеу кезеңіне қатысу мүмкін. Сондықтан Астананың жақсы сәтті ойнағаны бәрімізге керек Қазақстанның рейтингі көтерілгеніне. Енді өткенде көрдіңіздер, Виктория Пльзин Динамо Загребті, Динамо Загребтің алаңына Максимирге барып тұрып отып, Астанаға тамаша мүмкіндік беріп отыр. Осыны пайдалану керек. Виктория Пльзин тағы да жеңсе, егер өз алаңында ойнайды енді, Динамо Загребті тағы да 1-0 қалып, кез келген бір есеппен жеңсе, міне, сонда Астана Балканы ұтса, онда керемет мүмкіндік болады. 6 ұпаймен келесі кезеңге жалпы шығуға мүмкіндіктер көбейеді. Осыны біз ескеруіміз керек. Одан кейін 17-ші қараша күні Қазақстан Сан-Марино матчы бар. Ол ойынды жеңуіміз керек. Енді жеңетін шығармыз деген ойдамыз. Соңғы кездер Сан-Марино қатты ойнап кетті. Босаңсуға болмайды. Данияның қақпасына гол соқты, білесіздер. Одан кейін 20-сы күні бізде матч болады. Словенияға қарсы кездесу. Бұл тарихи матч болайын деп тұр. Еуропа чемпионатына жолдама сарапқа салынуы мүмкін. Әлбетте 17-ші күні біз тағы да бір матчты көреміз. Словения Дания арасында кездесу. Дәлірек айтқанда Данияның алаңында өтеді. Сол ойынның да нәтижесі бізге қатты маңызды. Одан кейін тағы да бір ақпарат, бұл 26-шы желтоқсан күні біз Катар астанасы Дохада Катар құрама командасымен жолдастық матч өткізуіміз керек. Бірақ ол нақты емес, әзірге белгіленген жоқ. Датасы ресми түрде КФФ ақпарат берген жоқ. Сондықтан бұл тек инсайт сыбыс деңгейінде ғана қалып отырған жай бар. Одан бөлек тағы бір жаңалық, Қазақстан футбол федерациясы Қазақ футболының 110 жылдығына байланысты музей ашты. Қазақстан футбол федерациясының кеңсесіне барып, кез келген адам кіріп көре алады. Мінекей осындай жағдай. Барып фотоға түссеңіз болады, видеоға түссеңіз, видеоблог түссеңіз, кез келген нәрсе. Мен соны жаңа жүргізу ретінде соны жүргізіп ашылу салтанатында болдым. Қатыстым дегендей. Мінекей осындай жалпы жағдай орын алып жатыр Қазақ футболында. Соңғы жаңалықтар осы. Алдағы уақытта сіздермен тағы да жүздесіп кездесіп тұруға болады. Апта сайын видео шығарып тұрармын. Одан бөлекте енді чемпионаттағы жаңағы ауыс түйістер болады, жуырда өзгерістер болады. Олар туралы да айтуға тырысамын міндетті түрде. Одан кейін Қазақстан бірінші лигасына байланысты Юбет YouTube арнасында подкаст түсіремін. Оны да көрсеңіздер болады. Ертең түсірілімі болады. Одан кейін Telegram арнам бар. Комментатор Мәулен деген, соған тіркеле кетсеңіздер болады. Және қалған жаңалықтарды Aladop.kz сайтынан және Aladop-тың Instagram парақшаларынан қарай жүріңіздер. Мінекей жалпы соңғы кездері айтқым келген ойым осы. Барлықтарыңызға рахмет, жылы-жылы пікірлер жазып, лайктарыңызды аямаңыздар, Aladop YouTube арнасына тіркеліп, қосылып жазыла беріңіздер. Сау-сәлеметте болыңыздар, сіздермен болған мен Ермұхамед Мәулен.